бы як розбер ем рамхана эсе мене рамхана бизнес студенти бүгүн 4-нчү аптанын пенин такырыбы мейрамхана жана мейманхана бизнестеги кәсипкерликтин ұйымдаштырушылык укуктук формалары дәрс жоспары биринчи сурак кәсипкерлик негизги экономикалык биркөлүк ретинде экинчи мейрамхана және мейманхана бизнесті ұйымдастыру. Бірінші, кәсіпкерлік терминін алғашқы рет алу үшін экономисі Ричард Кантильон енгізді. Кәсіпкерлік адам қызметтінің ерекше саласы және ол еңбектің басқа түрлерінің оқшалауы тұрады. Кәсіпкерлік ұғымына ол нарықтықта өкілдік жағдайында табыс алу мақсатымен өндірісті ұйымдастырудағы адам белсенділігін жатқызды. Кәсіпкерліктің субъектілері мемлекеттік, жеке тұлғалар, заңды тұлғалар, серіктестер, арендалық ұжымдар, акционерлік қоғамдар, шаруашылық ассоциациялар, әртүрлі бірлестіктер. Кәсіпкерліктің объекті немен айналысатыны қызметтің айналысатын жолдары, шаруашылық қызметтің кез келген түрлері, коммерциялық, делдалдық, инновациялық, кеңес беру іс-әрекеттері, құнды қағаздар мен операциялар. Кәсіпкерліктің негізгі атқаратын қызметтері новаторлық қызметі, ұйымдастыру қызметі, басқару қызметі, тәуекелге бару қызметі. Новаторлық қызметі деп әрбір кәсіпкер өзінің мақсатына жету үшін кәсіпкерлікті ұйымдастырудың жаңа формаларын, жаңа технологияларды, инновацияларды қолдануға мүдделі болады. Бұл қызмет өнімнің бәсекеге қабілеттілігін кәсіпорынның және сапасы туралы мәселелерді шешеді. Ұйымдастыру қызметі әрбір кәсіпкер минималды шығын жұмсау және максималды пайда табу мақсатымен ең тиімді өндірісті таңдайды. Өндірісті ұйымдастыру кезінде кәсіпкер жер, еңбек, капитал ресурстарын, қаржылық ресурстарымен бір процеске біріктіреді. Басқару қызметі әрбір кәсіпкер шаруашылықты жүргізуде негізгі шешімдерді қабылдау, инициативасын өз жауапкершілігіне алады, кадр мәселесі, өнімді сатып өткізу, банк жүйесімен байланысты мәселелерді өз жауапкершілігімен шешеді. Одан кейін ол тауарды сатып, өнімді сатып алатын әлеуетті тұтынушылармен қатынас жасайды. Басқаша айтқанда, кәсіпкерлікке маркетингтік қызмет береді. Келісімнің бұл фазасы заңдық жасалуы мүмкін. Өндірісті жүзеге асыру үшін кәсіпкер өндіріс факторларын қолданады. Жұмысшы, өндірістік қорлар, материалдар, шикізат, ақпараттар. Бас кезінде өндіріс факторларының біразы кәсіпкердікі болуы мүмкін, ал жетіспейтіні ол бастамас бұрын немесе кәсіпкерлік қызметтің жүзеге асу процесінде алуға мәжбүр болады. Банктерден, қаржылық институттардан, микрокредиттік несиелік мекемелерден жетіспейтін қаржылық несие ретінде болады. Кәсіпкер өз күшімен орындай алмайтын қызметтер мен жұмыстар қажет болса, онда ол басқа ұйымдар мен адамдарды тартады. Егер кәсіпкерде бастапқы капитал болмаса, ал ақшасы барлығынан баған қаржы институттары компанияларда қарыз алуға мәжбүр болады. Өндірістік кәсіпкер ліктің нәтижесі өндірілген тауардың белгілі көлемін тұтынушыға сатып, оларға ақша түсімін алу. Инновациялық кәсіпкерлік туралы айта отырып, соңғы жылдары кең дамыған венчурлық бизнесті еске салуға болады. Венчурлық бизнес әдетте тәуекелді бизнес ретінде түсіндіріледі. Бұл технологиялық жаңалық енгізудің бір түрі.
венчурлық бизнес ғылыми зерттеулердің нәтижесі ғылымды көп қажет ететін жоғары технологиялық облысты коммерцияландыруға тән тиімді алу кепілдігі жоқ және тәуекел үлесі жоғары. Венчурлық фирма дегеніміз әдетте алдын ала анықталмаған табыспен, яғни капиталды тәуекел салумен жаңа технологияда және жаңа өнімді жасаумен енгізумен айналысатын коммерциялық ғылыми техникалық фирма. Коммерциялық кәсіпкерлікте негізгі рөлді тауар ақша сауда айырбас операцияларға атқарады. Коммерциялық бұл сатып алу бойынша келімсімдер өнімді шығаруға қажет өндірістік қорлармен қамтамасыз етудің қажеті жоқ. Коммерциялық келісімді нарықты талдау бастайды. Өнімді нәтижесінде тауарды сатып алу және сату көлемі, сатып алу бағасы, өткізу бағасы болжанады. Коммерциялық келісім бағдарламасына жатады. Сатып алу операцияның орындалуға, тасымалдауға, тауарды сатуға, жарнама жұмысын және тағы басқа жүргізуге қызметкерді жалдау, келесі сату үшін тауарды сатып алу, тауарды сақтау және өткізу үшін орындар, қоймалар, сауда нүктелерін жалдау. Келісімге тікелей қатыспайтын, бірақ өздерінің ақылы қызметтерін ұсынатын басқа ұйымдар мен адамдардың қызметтері мен алу және ақы төлеу. Шағын кәсіпкерлікке мемлекеттік қолдау көрсетудің мынадай шаралары бар. Бірінші, қаржылай қолдау көрсету. Екінші, шағын кәсіпкерлікті қолдау орталықтарының жүйесін қалыптастыру. Үшінші, бірінші жылдан аса пайдаланбайтын мемлекеттік меншік объектілері шағын кәсіпкерлік субъектілеріне сенімгерлік басқаруға немесе жалға беріледі және кәсіпкер арнайы талаптарды орындаса, бір жылдан кейін ол объект кәсіпкердің меншігіне өтеді. Шағын кәсіпкерлікке қаржылай қолдау көрсету мемлекеттік қажеттіліктер үшін белгілі бір мөлшерде тауарлар мен қызметтерді сатып алу, екінші деңгей банктері арқылы несиелеуді ұйымдастыру, экономика салаларындағы әлеуметтік маңызы бар жобаларға грант бөлу, арнайы инвестициялық бағдарламаларды жүзеге асыру, тағы басқа шаралар жүзеге асырылады. Шағын кәсіпкерлікке қаржылай қолдау көрсету мақсатында Қазақстан Республика үкіметінің шешімімен арнайы қор құрылады. Ол қор микронесиелер беру, қаржы лизингін дамыту, гранттар бөлу арқылы сапа менеджментінің жүйесін дамыту, тағы басқа шараларды жүзеге асырады. Микронесиелер деген түсінікті микрокредиті, қаржы лизингі деген лизинг дегеніміз ол жетіспейтін мүлік, көлік есебі кәсіпкерге керек болса, лизингтің компаниясы жалға береді шарт бойынша. Лизинг шарты бойынша арендері сияқты төлемін ай сайын төлеп отырады. Лизинг шарты біткеннен кейін ол бүкіл төлемді бітіргеннен кейін жаңа көлік компанияда пайдалануына өзінің капиталына кіреді, меншігінде өтеді. А қаржы лизинг дегеніміз ол операциялық лизинг. А қаржы лизинг дегеніміз ол қаржы инструменттерді пайдаланатын лизинг
есебі акция, облигация деген бағалы қағаздар да осындай тоже лизингке беріп қаржылық көмек болады кәсіпкерлікке, жаңа кәсіпкерлікке. Орта кәсіпкерлік субъектілеріне жыл бойғы жұмысшылардың саны 50 адамнан асатындары кәсіпкерлер, және жыл бойғы жұмысшылардың саны 50 адамнан асып 200 адамға адамнан аспайтын, ал жылдық активтерінің орташа құны 325 мың еселенген айлық есептік көрсеткіш аспайтын заңды тұлғалар олар жатады. Егер заңды тұлғаның жыл бойғы жұмысшыларының саны 250 адамнан асатын болса, немесе оның жылдық активтерінің мөлшері 325 мыңнан еселенген айлық есептік көрсеткіші асатын болса, ол ірі кәсіпкерлікке субъектіне жатады деп танылады. Екінші сұраққа мейрамхана және мейрамханаларды бизнесті ұйымдастыру өндірістік қызметтердің заңдылығын түсіну негізінде нақтылы өндірістік мақсаттарды іске асыру шаруашылық әдістерін әзірлеуге мүмкіндік туады. Кез келген ұйымдастырушылық деңгейде экономиканы басқару бұл экономикалық заңдардың талабына сай өндірістің қызмет етуі. Қазіргі кезде мейрамхана ісі мен мейрамхана бизнесіндегі кәсіпорын мәртебесі, оны құрудың тәртібі мен жойылу, мүлікті пайдалану, шаруашылық жүргізу, экономикалық және әлеуметтік қызметтер, кәсіпорын мемлекеттік және жергілікті өзі басқару органдарымен қатынасы негізінде ұлттық заңмен реттеледі. Олар анықталатын екі ережемен еріксіз қабылданады және оның мәні мынада. Келесі, кәсіпорынның меншік нысанына және салық құрамында болуына қарамастан бірінші болуына халық шаруашылығының экономикалық негізгі болып табылады. Ақырғы соңында мейрамхана ісі және мейманхана бизнесіндегі кәсіпорын тиімді жұмыс істеу деңгейі, жалпы шаруашылығының даму деңгейі мен халқының әл-ауқатының деңгейіне байланысты болады. Бұрыннан әрекет еткен шаруашылық тетігін жан-жақты қарастыруды, оның құрылымына жаңа нысандар енгізуді, атап айтқанда кәсіпкерлік, бәсеке, бизнес жоспар, еңбек мотивация, салық салу тағы басқа қажет етеді. Кәсіпорынға әрекет ететін шаруашылық тетіктерінің негізгі элементтерін қарау. Алдын ала анықтайтын нарықтық экономиканың талаптарына сай шаруашылық жүргізудің жаңа нысандары мен әдістерін кеңінен енгізу. Меншіктің әртүрлі нысандарындағы кәсіпорынның экономикасы мен индустриудың ерекшеліктерін зерделеу. Бірінші жағынан өндіріс факторы нарығын, екінші жағынан өткізу нарығы арқылы. Сондықтан да кәсіпорын экономикасы жеке кәсіпорындардың басқа шаруашылық құрылымдармен қатынасын зерделеуге болады. Сонымен ол шаруашылық процесін жалпы және жеке кәсіпорындардың мүддесі ретінде көзқараста қарайды. Мейрамхана ісі мен мейрамхана бизнесінде кәсіпорынның экономикасы микро және макроэкономикамен тығыз байланысты. Микроэкономика бұл сала, кәсіпорындар, отбасылар, яғни жекеленген экономикалық құрылыстарды қамтитын экономикалық ұғымның бірі бөлігі. Микроэкономика сол сияқты жекелеген тауарларды өндірудің, қызмет көрсету көлемін қалай ағайындайтын және олардың
бағаларын, халықтың жинақ ақшаларын, салықтар қалай ықпал ететінін тағы басқадан зерделейді. Микроэкономика, мейрамхана және мейманхана бизнесіндегі кәсіпкерлік қызметінің ел экономикасы мен ұйымдастыру мәселелерін де зерттейді. Бұған жататындар. Бірінші, бизнестің ұйымдық нысаны және құқықтық негізі. Екіншіден, кәсіпорынның қаржы және шаруашылық мәселелерін жоспарлау. Бизнестің үшінші дамуы үшін капиталды жұмылдыру тәсілі әдісі. Баға белгілеу әдісі, баға белгілеу мәселесі және өнімдерді сатудағы өндіріс шығындарының есептеуі. Тағы басқалар. Мейрамханасы, мейманхана бизнестегі кәсіпорын жағдайын өзгертуге әкеліп соқтырады. Керісінше, қонақ үй экономикасының зерделеуі белгісі, мысалы өндіріс шығындары макроэкономиканың мәліметтерін болады. Сондықтан да зерттеуде терге ұсыларды ескеру қажет. Сонымен мейманхана бизнесіндегі кәсіпорынның экономикасы дербес экономикалық пән болып табылады. Пәннің мағынасын зерделеу кәсіпорынның іс-әрекетін әзірлеу процесін және шаруашылық шешімдерін қабылдауға көмектеседі. Мейманхана бизнесіндегі кәсіпорын белгілі бір кәсіпкерлік ортада қызмет атқарып, оның барлық іс-әрекетіне ықпал көрсетеді. Кәсіпкерлік орта қалыптасқан экономикалық және саяси ахуалды құқықтық әлеуметтік мәдени технологиялық географиялық ортамен экологиялық жағдаймен соның бірге институционалдық және ақпарат жүйелерін сипаттайды. Кәсіпорынның экономикасын зерделеудің негізгі объектісіне жататындар. Мейманхана бизнесіндегі кәсіпорын өндірістік құрылымы, өнеркәсіп өндірісінің үлгісі, өндіріс кезеңін ұйымдастыруы, екіншіден өндірісті басқару процесін ұйымдастыру, келесі шаруашылық стратегиясын таңдау, өнімді өндіруді жоспарлау және өнімді сатуды әзірлеу, өнімді қалыптастыру, капиталды пайдалану және мейманхана бизнесіндегі кәсіпорын табысын қорландыру, өндірістік материалдық техникалық базасымен қамтамасыз етілуі, шикізаттар, материалдар жеткізілуі, мысалқы қорды қалыптастыру және оларды ұтымды пайдалану. Өндірістің техникалық жағдайы және қажетті өндірістік инфрақұрылымын құру, өндірістік шығындарды қалыптастыру, өнімнің өзіндік құн калькуляциясы, өндірістің баға саясаты. Бұл жерде түсініктемесі өзіндік құн калькуляция дегеніміз бұл өнім шығаратын бүкіл осы кәсіпорындағы шығындарды есептеп жоспарлаған өнімнің өзіндік құнын есептейміз. Сол өзіндік құнына бүкіл шығындардың сомасына жоспарланған пайда процентін қосамыз. Сол сату құны бағасы деп өнімді тұтынушыларға таратамыз. Келесі, өндірістің қаржы ресурстары, шаруашылық қызметтерінің тиімділігі, кәсіпкерліктегі тәуекелділік баға.
Мейрамхана ісі бизнесіндегі кәсіпорын жаңартпашылық қызметі, өнімнің сапасы, саясат, экономикалық проблемалар. Кадрларды іріктеу, оларды жұмысқа қабылдау, еңбек процесін ұйымдастыру, еңбекке ақы төлеу жүйесі және еңбек өнімділігін арттыру, ынталандыру. Сонымен мейрамхана ісі және мейманхана бизнесіндегі кәсіпорынның экономикасы өндіріс факторының жиынтығы меншіктің және қарызгерлердің өндірістік емес факторлар айналыс қоры дайын өнім есеп шоттарындағы ақша қаражаттары құнды қағаздар материалдық емес меншікті қор патент лицензиялар ноу-хау инновация осылар материалды емес меншікке жататындар, өнімді сату нәтижесіндегі табыстар немесе зияндар және түрлі қызмет көрсетулер. Экономикасы өндірістік қызметтердің заңдылығын түсіну негізінде нақтылы өндірістік экономикалық және әлеуметтік мақсаттары жүзеге асыруда тиянақты шаруашылық әдістерін әзірлеуге мүмкіндік береді. Экономикасы экономикалық заңдарының әрекет ету кәсіпорынның көрінісін өндіріс процесінде және өнім сатуда ресурс шығындарын ең аз мөлшерде жұмсай отырып өндірістің нәтижелері артуды қамтамасыз ететін кәсіпорынның түрлі салалары және меншік нысандары шаруашылық тетігін көрсетеді. Кәсіпорынның экономикасы басқа да экономикалы ғылымдармен тығыз байланысты, атап айтқанда макроэкономика, менеджмент және маркетинг теориясы, статистика, бухгалтерлық, қаржылық есеп тағы басқалар. Мейрамхана ісі және мейманхана бизнесіндегі кәсіпорынның экономикасының дамуы негізі қоғамдық өндірістің дамуына объективтік экономикалық заңдар жатады. Кәсіпкерлік қызмет тәуекелге бел буып жасалатын экономикалық әрекет тауарларды өндіру және сатудан іс шарадан көрсетілген қызметтерден істелген жұмыстардан жүйелі пайда алуға бағытталған дербес қызмет. Кәсіпкерлік қызмет сонымен заңда белгіленген тәртіппен тіркелген тұлғалардың тәуекел етуі арқылы мүлікті пайдаланудан, тауарларды сатудан, қызмет көрсетуден пайда табуға бағытталған жеке қызмет болып табылады. Бұл жерде ресурс факторлар көрсетілген. Кәсіпкерліктің субъектілері көрсетілген. Кәсіпкерліктің объектілері қарастырылған. Қазақстанда кәсіпкерліктің дамуы үшін кез келген жаңа істер кәсіпкерлік болып табылады. Кәсіпкерлікті ең алдымен өндіріс факторының жеке азаматтар мен бүкіл қоғамның қажеттілігін қанағаттандыру жолындағы экономикасының өсу өркендеу үшін пайдалану деп түсіну қажет. Қазақстанда кәсіпкерліктің негізгі қызметі сапалы өнім өндіріп немесе қызмет көрсету, оны қажет етуші тұтынушыларға дейін жеткізіп, соған сай материалдық және моральдық қайтарымын алу. Кәсіпкерлік құқық азаматтық құқықтың саласы болып табылады, бірақ оның көптеген ұғымдары азаматтық құқықтың қарауынан тыс жатыр. Атап айтқанда, кәсіпкерлік қызметті мемлекеттік реттеуге байланысты қатынастар өз сипаты бойынша әкімшілік құқық саласына жақын. Бірақ кәсіпкерлік қызметтің өзін жүзеге асыру барысында негізінен азаматтық құқықтық қатынастар туындайтын болғандықтан бұл азаматтық құқықтың бір бөлігі ретінде қарастырылады. Бұл жерде коммерциялық қатынастардың жіктелуі көрсетілген. И
делдалдык кәсипкерлик, сактандыруу кәсипкерлик, коммерциялык кәсипкерликтин түрлөрү, аткаратын кызметтери карастырылган. Усунуштарда дәрсте окуган маалыматтарды бекитүү үчүн окуучулар, өзүндөк жумуштарын орундоого тийиш. Согон берилген пәннин реферат презентациянын тақырыптары және пайдаланылған әдебиеттердің тізімі көрсетілді. Осымен дәрісіміз аяқталды.